Сабақтың тақырыбы деректер базасының жүйелері. Сабақтың мақсаты деректер базасының жүйесінің негізгі ұғымдары мен құрылымымен таныстыру, деректерді сақтау, ұйымдастыру және басқару принциптерін түсіндіру, деректер базасын басқару жүйелерінің негізгі функциялары мен түрлерін меңгерту. Практикалық мысалдар арқылы деректер базасын құру және сұраныстар жасау дағдыларын қалыптастыру. Деректер қорының негізгі ұғымдары: деректер қоры, деректер қорын басқару жүйесі, реляциялық деректер қоры, деректер қоры кестелерінің арасындағы реляциялық байланыс. Деректер қоры қандай да бір ақпарат тасымалдаушыда, мысалы қағазда, кинотаспада, магниттік дискіде сақталған арнайы ұйымдастырылған деректердің жиынтығы. Деректер қорын басқару жүйесі дегеніміз үлкен көлемді мәліметтерді сақтау, өңдеу және іздеу үшін арналған арнайы программалар. Деректер қорын басқару Access программасы бұл мәліметтер базасын басқару жүйесі. Басқару жүйесі дегеніміз көлемді мәліметтер жиынын тұтынушыларға ыңғайлы түрде бейнелеп, белгілі бір форматта сақтап қана қоймай, оны ары қарай өңдеуге арналған программалар кешені. Деректер қоры компьютер арқылы тез арада іздеу және керек құжатты алу мүмкіндігін арттыру үшін ұйымдастырылған деректер мен ақпараттар жиынтығы. Деректер қоры деректерді сақтау, алу, жаңарту, өшіру барысында жеңілдету мен жалпы деректерді өңдеу бойынша өзге де операцияларды жүзеге асыру үшін құрылымдалады. Деректер қоры файлдардан немесе жеке жазбаларға бөлінетіндей файлдар жиынтығынан құралады. Әр жазба бір немесе бірнеше өрістен тұрады. Өрістер деректерді сақтаудың қарапайым түрі болып саналады. Қолданушылар ақпараттар деректер қорынан көбінесе сұрау салу арқылы алады. Деректер базасы. Деректер базасының жүйелерінің бірнеше түрі бар. Олар деректердің құрылымына, ұйымдастырылу тәсіліне және қолданылу аймағына байланысты бөлінеді. Төменде негізгі деректер базасының жүйелерінің түрлері берілген. Мәліметтер қорының мынандай түрлері бар: иерархиялық файлдарды басқару жүйесі, жүйелік блок, реляциялық, объектіге бағытталған, гибридті. Деректер базасының архитектурасы. Деректер базасы белгілі бір пәндік аумаққа жататын құрылымдық түрі бар деректердің атауы бар жинақ. Деректер базасы үшін ақпаратты өңдеу және рұқсат алу тәсілдері бойынша, сонымен қатар деректер базасының орналасқан орны бойынша қосымшалар архитектурасы бірнеше түрлерге бөлінеді. Жергілікті архитектура, программа және деректер базасы бір компьютерде орналасқан. Файл серверлік архитектура, деректер базасы сервер деп аталатын желідегі негізгі орталық болып бөлінген компьютерде орналасады. Ал клиенттік программалар орнатылған дербес компьютерлер оған жергілікті желі бойынша қосылған. Бұл архитектура бірнеше пайдаланушыларға бір деректе базамен бір уақытта жұмыс істеу мүмкіндігін береді. Деректер базасының түрлері. Деректер құрылымы. Деректер сапалық сандық бобекке бөлінеді. Сапалық категориялық реттелмеген, реттік реттелген. Сандық, дискретті, үздіксіз, дискретті, интервалды қатынастар. Қорыта келе деректер базасының жүйесі деректерді тиімді сақтау, іздеу және өңдеуге арналған бағдарламалық қамтамасыз ету. Деректер базасы ақпаратты ұйымдасқан түрде сақтау мүмкіндікті береді. Бұл мәліметтерге жылдам және сенімді қол жеткізуге жағдай жасайды. Деректер базасын басқару жүйесі, мысалы деректерді енгізу, өзгерту, өшіру және іздеу қызметтерін атқарады. Деректер базасы әртүрлі салаларда бизнес, медицина, білім беру және тағы басқа маңызды рөл атқарады. Және ақпаратты басқаруда тиімді құрал болып табылады. Осы тақырып бойынша алған білімдер деректермен жұмыс істеуде практикалық қолдануға негіз бола алады.